Хәммеге сәлем, дослар, бүгін сілер менен үй жағдайында ең аңсат тайырланатығын ұсындай творожный или пешки пісіретіғын боламыз. Оған кететіғын ингредиентлер ол әрдайым үйімізде табылатығын апуайы затлар. Ең бірінші қамырдың суын тайырлап аламыз. Су қатты ұсы болу керек, оған дұзын, құмсекерін, һәм өсімлік майын салып, жақсылап араластырамыз. Ол жақсы ерген болу керек. Енді суды аз-аздан ұнымызға құйып, бос һәм жұмсақ қамыр илеп шығамыз. Қамырымыз илеп болынды, енді оны домалақлап, тұндыруға 10 минутқа бастырып, бетін бастырып, бір шетке қойып қоямыз. Қамырымыз тұнаман дегенше, оның ішіне салатығы начинкасын тайырлап тұрамыз. Оған творқа сары майды салып араластырамыз, һәм дәміне қарап асқан тайды саламыз. Чеснокты да бір зүптегін майдалап араластырып жіберге болады. Оны қалеуіңізге қарап, егер чеснокты сіз ұнатпайтын болсаңыз, оны қоспасаңыз да ол мазалы болып шығады. Қамырымызды тынып қалды, енді оны алып, майда бөліклерге бөлеміз. Майдаланған бөліклерді домалақлап, золашалар сілеп шығамыз. Суалашаларымызды істеп болдық, енді оларды жұп-жұпа қылып, жайып басаймыз. Жайылған қамырымыздың тек бір қапталына творогты саламыз, һәм оны текстілеп жайып, қамырдың екінші жағымен қайырып, шетлерін қатты басып шығамыз. Шетлерін қатты басамын, себебі ол пісіргенде ашылып кетпеу үшін. Осындай етіп, барлық қамырларымызды жайып, бүгіп, кейін оны табада пісіріп алатын боламыз. Мен азғантай жартысы қалғанда чеснок қосып сіледім. Егер сіздерде қалесеңіз, чеснок қосып та сілеп көрсеңіз болады. Енді қызып тұрған табаға лепешкаларымызды салып, пісіріп аламыз. Табаның асты орташа отты жанып тұру керек. Таба қатты қызып тұрғандықтан ол тез пісіп кетуі мүмкін. Соның үшін қасында қарап, аударып тұрмасақ ол күйіп кетуі мүмкін. Осындай етіп, барлық қамырларымызды екі шеттен қызартып, пісіріп аламыз. Енді піскен ісі лепешкаларымызға сары майды жағып шығамыз. Енді сары майды жағып болып, оның бетін кішкене бір 5-10 минутқа бастырып қоямыз. Сонда ол жұп-жұмсақ болып шығады. Мінекей дослар, лепешкаларымыз таяр болды, енді дастарханға тарта берсек болады. Дослар, егер сіздерге видео ұнаған болса, лайк, комментарий жазып, подписаться етіп қойыңызды сұраймын.